Сәлеметсіздер ме? Жаратылыстану бірлестігінің Science Time білім мен тәжірибе атты апталығына қош келдіңіздер. Математика дүниені танудың ең дәл ғылымдарының бірі. Ол сан өлшем фигуралар және олардың арасындағы өзара байланысты зерттейді. Информатика ақпаратты сақтау, өңдеу және беру тәсілдерін зерттейтін ғылым. Компьютерлер, алгоритмдер, бағдарламалау, желілер бүгіннің міндетті дағдылары. Физика табиғатта болып жатқан барлық құбылыстарды зерттейтін ғылым. Ол инженерия мен технологияның негізін қалайды. Биология тірі табиғатты зерттейтін ғылым. Жасуша құрылысы, ағзалардың қызметі, табиғи сұрыпталу, генетика мен экология осы ғылымның негізгі салалары. Химия заттардың құрамын, құрылысын, қасиеттерін және олардың өзгеру заңдылықтарын зерттейтін ғылым. География жер бетін, оның табиғи аймақтарын, климат, халықтың орналасуын және экономикалық ерекшеліктерін зерттейтін ғылым. Құрметті оқушылар мен әріптестер, апталық өз жұмысын бастайды. Оның жоспары келесі бойынша жүзеге асады. Тақырыбы өткізгіштерді тізбектей және параллель жалғау. Уақыты 2 ақпан сағат 11:45-те өтетін орны физика кабинеті. Тақырыбы бұлшықет ұлпаларының құрылысы мен қызметі, адам денесінің бұлшықеттерін жіктеу. Уақыты 2 ақпан сағат 10:05-те биология кабинетінде. Тақырыбы арифметикалық өрнектердің жазылу ережелері. Уақыты 3 ақпан сағат 15:25-те информатика 2 кабинетінде. Тақырыбы Қазақстанның халқының ұлттық және діни құрамы. Уақыты 3 ақпан сағат 10:25-те география кабинетінде. Тақырыбы квадраттық функция және оның графигі. Уақыты 4 ақпан сағат 11:20-да информатика 2 кабинеті. Тақырыбы келтіру формулалары. Уақыты 4 ақпан сағат 11:20-да математика кабинеті. Тақырыбы ондық бөлшектерді қосу азайту. Сабақ уақыты 5 ақпан сағат 13:45-те математика кабинетінде. Тақырыбы азот. Уақыты 5 ақпан сағат 12:05-те химия кабинеті. Тақырыбы атмосфералық қысым, атмосфералық қысымды өлшеу. Сабақ уақыты 5 ақпан сағат 16:20-да физика кабинетінде өтеді. Апталық аясында көңілді қоңырау және өзге де шаралар ұйымдастырылады. Сыйлықтар да қарастырылған. Барлықтарыңыздың белсенді қатысуларыңызды сұраймыз.